Саламатсыздар ма? Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге бояулы осындай бисквит жасайтын боламын. Оған әуелі жұмыртқамызды ағымен сарысын ажыратып аламыз. Үш ағын, үш сарысын бөліп аламыз. Үш жұмыртқадан пісіремін. Осы ағын миксермен соғамыз, миксерлеп. Енді сарысын осылай бөлек салып қоям. Қазір ол да керек болады. Осыны енді миксерлейміз. Әбден аппақ көбік қылғанша. Осылай сіздер де жасап көріңіздер. Балдарға шаймен ішуге жақсы. Бестің шайына. Осыған енді қант саламыз. Қантпен тағы араластырамыз. Осылай соғамыз. 200 граммдай қант салдым. Осыны соғамыз миксерлеп. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып кетіңіздер. Не осындай аппақ көбікті болау керек. Не осындай. Енді осыған електен еленген 250 граммдай ұн саламыз. Ұнды да екіге бөліп салам. Міне ұн салдым. Ұн салған түспей қалған сіздерге. Ұн саласыздар. Міне осындай тесті шығады. Осыған енді мен 20 граммдай сұйық май қостым. Енді осыны тағы миксерлейміз. Миксер болмаса блендикпен араластыруға болады. Мен осындай жасыл бояу қостым. Бояу салмаса да болады, өз еріктерің, өз қалауларың. Мен бояу болғасын қосып жатарым. Енді осыны тағы миксерлейміз.
осындай жасыл түстес болады. Әбден араластырып аламыз. Қалған ұнымызды да салып жібереміз. Оған дейін пешімізді қыздыра береміз. Протеиніміздің астына қағазын жазып майлап аламыз. Сол протеинімізге құйып жатырмын. Осындай қою да емес, сұйық та емес қылып соғасыздар, істейсіздер. Міне дайын болды. Менің каналымды тіркеп, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Соңына дейін қарағандарыңыз көп рахмет. Ас болсын.